Құрметті 33-ші мектеп лицейінің ұстаздары мен оқушылары. Мен 8-ші Б сынып оқушысы Шарипов Кәусар мектеп президенттік сайлауына үміткермін. Егер мен президент болсам, не істер едім? Біріншіден, мектеп ішіндегі тәртіп. Яғни мен үшін мектеп ішінде тәртіптің болуы маңызды. Тәртіп бар жерде білім сапасында жоғары болатыны анық. Екіншіден, сыйластық. Яғни жоғарғы сынып оқушылары мен төменгі сынып оқушылары арасында сыйластықтың болуы, олардың жеке шекаралары мен құқықтарының қорғалуы. Үшіншіден, қызықты іс-шаралар. Яғни біз әр апта сайын қызықты іс-шаралар мен үйірмелерді өткізу арқылы бала бойындағы түрлі қасиеттерді оятамыз. Оған нені жатқызамыз? Спорт, логика, IQ бағдарламасына байланысты жарыстар мен көптеген үйірмелерді өткізуді жатқыза аламыз. Төртіншіден, қайырымдылық аптасын ұйымдастыру. Яғни, біз қайырымдылық аптасын көптеп ұйымдастыру арқылы бала бойындағы мейірімділік қасиетін оятамыз және оны қоршаған ортаға деген көзқарасын өзгертеміз. Егер мен президент болсам, 33-ші мектеп лицейінің басқа мектептерден барлық жағынан да жоғары болуына атсалысамын. Егер менің ұсыныстарым ұнаса, маған дауыс берулеріңізді сұраймын.